Менің толық аты жөнім Ербол Абзал, 13 жастамын. Және де негізі Қарағанды облысы, Шет ауданы, Ақжал кентінде өскенмін. Жақында Астанаға көштім. Және де 5-6 сыныптан бастап мен «Мың бала» деген олимпиадаға дайындалғам. Маған ол туралы сынып жетекшім, завуч айтқан және де анам. Содан кейін бүкіл вниманиямды осыған құйдым. Уайым болды, себебі қалай өтем бе, өтпеймін бе деген уайым. Түскеннен кейін ең бірінші сынып жетекшіме айттым, өйткені қасымда тұрды. Содан кейін анама айттым, осы қуанышымды бөлдім. Астанаға көшіп, осы Қарағандыдағы БИЛ-ға заттарымды апарып, интернат болған үшін жатақхана болды. Содан сол жақсы болғаны. БИЛ-ді таңдағаным, осы жер оңай деді және де көп бала емес, және де түрік тілі мен ағылшынды қатты оқытады. Және де бұл Қазақстанның ең мықты мектептерінің бірі болған үшін. Бәрі жанымдан келген оқушылар. Содан мен достар пайда болды. Болашақта мен осы жетістігім болған үшін, Қазақстанның ең мықты мектептерінің бірі болған үшін, ол маған польза болады, әрине, мықты мықты универге түсу. Кеңесім: әр сыныптағы мүмкіндіктерді пайдаланып және де осындай «Мың бала» сияқты олимпиадаларға қатысу және де ата аналарыңды үмітін ақтау, көп сабақ оқу. Алғысым оларға өте үлкен, себебі мені осы жетінші сыныпта үлкен, ну, еліміздің ең мықты мектептерінің біріне түсуіне рахмет айтамын. Егер ол болмаса, онда бір басқа или сол жай мектепте оқып жүруші едім.